Сәлем достар, сіздермен бірге бәрбар арнасы. Бүгін сіздер қызықты логикалық сұрақтар мен логикалық жұмбақтарға жауап беретін боласыздар. Видеоның соңында өздеріңіздің қанша сұраққа жауап бергендеріңізді жазып қалдырыңыздар, және де арнаға тіркеліп лайк басуды ұмытпаңыздар. Ал біз видеомызды бастаймыз. Фил есімді полицей қызметкері өте маңызды істі қарастырып жатыр. Оған белгісіз бір түрлі құпия зауытта ғарыш кемелері мен әртүрлі машиналар құрастыратыны жайлы ақпарат келіп түсті. Істің мән-жайын анықтау барысында бұл Фил іспен өзгеше адамдар, яғни құпия агенттердің айналысатынын ұғады, және де бұл тіршілік иелерін өзге ғаламшылықтар жіберуі әбден мүмкін. Сондықтан Фил бұл өндірісті жабуға міндетті. Бірақ ең алдымен, ол осы өндіріс туралы көбірек ақпарат жинауға кірісті. Фил өзімен бірге көмекшісі Джерриді алып, құпия зауытқа жол тартты. Олар қайыршы кейпінде зауыттың ішіне кіреді, алайда құпия агенттер оларды әшкерелеп, кішкентай бір бөлмеге қамап қояды. Оларға көмек қолын созғың келеді ме? Ендеше оларға осы электрондық құлыпқа керекті құпия кодты енгізуге көмектес. Міне осы символдар құлыптың құпия коды болып табылады, алайда олар айнанық көрініспен шағылыстырылған. Демек полицей қызметкерлері бұл зауыттан қашып шығу үшін бізге жай ғана осы символдың жартысын алып тастау керек. Міне сол кезде қандай сандарды жазу керек екені анық байқалады. Құпия код 1035. Әлемдегі ең күшті қорғалатын түрмеден адам жегіш лақап атты қылмыскер қашып құтылады. Ешкім оның қалай қашып кеткенін біле алмады. Сондықтан полицей қызметкері абдырап қалды. Алайда түрме жанында жұмыс істейтін аула сыпырушысы бір адамның өзен жағасында қайыққа отырып кеткенін айтады. Күзетшілер бұл адамның адам жегіш екеніне күмән келтірмейді. Енді оларға тек қылмыскердің қай жерде орналасқанын табу ғана қалды. Ал бұл істі кешіктіруге болмайды. Сондықтан картаға қарап, қылмыскердің қай ауданда тығылғанын тауып көр. Ең алдымен қайықпен қай аудандарға жүзіп баруға болатынын көрейік. Міне тек осы 3 ауданға ғана барылады екен. Алайда 2 ауданда полицей бөлімшелері орналасқан. Демек қылмыскер осы аудандарда тығылмайды. Сондықтан полицей қызметкерлеріне қалған бір ауданды іздестіру жұмыстарын жүргізген жөн. Енді саған өзіңнің барлық логикаңды қосып көрсетілген екі жағдайдың қайсысы қауіптірек екенін анықтауың керек. Бұл жағдайда қай балаға шынымен де қауіп төніп тұрғанын тауып көр. Сол жақтағы бала бассейнде жүр, ал бассейн теңізге қарағанда қауіпсіз. Сонымен қатар оң жақтағы суретте теңіз дауылы күтілуде. Ал бұл жерде мына жылан қауіптірек, өйткені ол тордан еш қиындықсыз жорғалап шыға алады. Бұл атаға бағдаршамның жасыл түсі жанып тұр, сондықтан ол еш алаңсыз жолдан өте алады. Ал бұл жерде бағдаршам орналаспаған, сондықтан қыз бен итті жол үстінде машина қағып кетуі мүмкін. Ал мына екі суреттің қайсысында қауіптірек екенін комментарийге жазып қалдыр. Қазір саған орта ғасырлық уақытқа сапар шегуге тура келеді. Бұл уақыт өзінің серлермен және тас қамалдарымен танымал. Бұл қамалдарда әртүрлі шын шытырман оқиғалар болып тұрады екен. Сондықтан да жергілікті тұрғындарға детективтің көмегі ауадай қажет. Сондай бір жағдайда қамалда орын алды. Ал бұл істің құпиясын сен ғана шеше аласың. Сондықтан мұқият тыңда.
Гослин есімді серіні темір сауыт кигеніне қарамастан өлтіріп кетіпті. Ал Гослин болса өзінің патшасымен кездесуге бара жатқан тұғын. Патша Гослиннің кездесуге келмегенін байқаған кезде, барлығы Гослинді сарай жолында келе жатқанда өлтіріп кеткенін ұғады. Гослин патшаның сеніміне кірген ең сүйікті рыцары болған. Сондықтан патша саған қылмыскерді табуды бұйырды. Сен 3 күдіктіні тыңдап көруді жөн көрдің. Патша аспазы өзінің түскі ас жасауға базарға балық сатып алуға барғанын айтты. Ал Шут болса, патша бүгін оны босатқанын айтты. Сондықтан ол күні бойы жай ғана серуендепті. Ал Гослиннің әйелі болса, үйде болғанын және Гослинге әскери қызметі үшін күртеше тігіп отырғанын айтты. Енді патшаның саған берген тапсырмасын орындап, өтірікшіні тауып көр. Гослиннің сүйікті әйелі патшаны алдаған тәрізді, себебі ол күйеуінің қызметі үшін күртеше тіккенін айтты. Ал бәрімізге белгілі, рыцарь сауыттары металдан жасалынады. Металл болғандықтан оларды тігу мүмкін емес. Демек, бұл әйелді күдікті ретінде қарастыруға болады. Міне достар, бүгінгі видеомыздың соңы. Егер сіздерге видео ұнаған болса, арнаға тіркеліп лайк басуды ұмытпаңыздар. Сау болыңыздар.